Кенжеғали Тұрсынбекұлы тек қазақ елін ғана емес, Франция, Италия сынды классикалық опера отанында мойындатқан әнші. Оның орындауындағы «Көзімнің қарасы», «Қарлығаш», «Нури Камал» сынды әндері тыңдаушының құлақ қырышын қандырады. Нури Камал, Камалым ай, күнде ашып қабағың ай. Өнерде өзбегін бағындырған бірегей әнші бүгінде шәкірт тәрбиелеп, қазақ өнерінің болашағы үшін еңбек етіп жүр. Аға, өзіңізге қарап отырып, әдемі қартаюдың құпиясын білгіміз келеді. Бізбен бөлісіңізші? Енді бұл өзінің, әркімнің өзінің үйреншікті режим болады. Мен мысалы, таңертең бастасақ, таңертең тұрам, физзарядкам жасайым, аппетитімді ашып алып, өзімнің сүйікті тамағым, ботқаның әртүрлі, оның кейін ірімшік, соны майым бар, қаймағым бар, соны менен бір тойып алам, шаймағанып алам, сол 9-8 сағат түстен кейін, оның кейін 4-5-тің кезінде, әрі кетсе 6-тың кезінше болды. Екі рет тамақ ішем. Оның кейін жұмасына бір рет бассейнге барам, бір рет спорт залға барам, міндетті түрде монша, екі спортқа мен барам. Бүгін 65-ке аяқ басқан туған күн иесінің өмірлік ұстанымдары да өзгелерге ұқсамайды. Спортпен айналысқаны былай тұрсын, тамақтану тәртібіндегі талабы да тым қатал. Адам аштан өлмейді, астан өледі дейді. Не көрдіңіз, біздің қазақ ақылыға атып тойып отырса да, қазы көрсе осы, өзі тойса да көзі тоймай, жей береді ғой. Бауыр, бүйрек, мынас қазан бәрі демалу керек. Таңертең тұрғанда, мен мысал тұрғанда, жас баланың сарайындай бәрі тамаша бетім ісіп кетпей сондай тұрам, осылай өңге сергек жүрем. Көңіл жүруге тырысамын. Гастрольдік сапар шыққанда, мысалы өзімнің ішетін тамағымды шайнегімді, шайымды бәрін алып жүрем. Міне, салауатты өмір салтын сақтаған болмысы бөлек Кенжеғали Мыржықбаев өнерімен де, өмірімен де өзгелер үшін үлгі. Иранғайыптың өлеңі бар. Мәңгі мазмұн мәнімен дақ түспейді алтынға, тәнім қартайғанымен жаным жасыл қалпында.